Ағаш шебері өздері өмір сүріп отқан табиғи ортадан керегін тауып таңдап, әртүрлі бұйымдар жасай білген, тіпті ағаштың желімін де қолдан қайнатып дайындаған. Сөйтіп ағашшылар өздері жасаған бұйымдарды малға, тауарға немесе азық-түлікке айырбастап, кәсіпшілігімен күн көрген. Он 15 жылдан бері ағаштан бұйым дайындаумен айналысып келе жатқан Әлібек әлі де білімін шыңдауда. Дәл қазір ол құны 25 мың теңге тұратын сандықша жасап жатыр. Айтуынша, барлығы ағашқа байланысты. Бұл сандықты мен ұзақ жылдар бойы кептірілген шынар ағашынан кесіп, содан осындай заготовка сандықшаның заготовкасын істеген. Бұл заготовканы мен қазір ой өрнектеріне ойып жатырмын. Ой өрнекті ойдан алдым, мен бірінші қағазға сызып алып, сосын ол орнаментті мынау сияқты кішкентай шаблондар қылып алып, қағазға шаблон қылып алып, қағазға сосын оны ағашқа қойып, ағашқа орнаментті түсіремін. Бұл шағын көлемдегі сандықшаны жасайтын ағашқа ұста бар жоғы 5000 теңге және бірнеше күн уақытын жұмсайды. Есесіне саудалағанда 5 еселеп пайда көреді екен. Ал сандықшаның құны оны қалай ойлағанына байланысты анықталады. Бұлақтың ой өрнегінің ой техникасы өзіндік бір ерекшеленеді. Басқа халықтардың өнерінде кездеспейтін ой техникалар осы қазақтың ой өрнегінде кездеседі. Әсіресе оны біздің ата-бабаларымыз өз жұмыстарында ойып қалдырған. Әжекей бұйымдар салуға арналған мына бір кішкентай сандықшалар 5000 теңге тұрады. Бар жоғы бірнеше сағаттың ішінде жасалатын туындыларға сұраныс көп. Бастысы кейбір жандар үшін ұмыт бола бастаған ата кәсіптің бүгінгі таңда таптырмас пайда көзі екенін Әлібек Нұртай тағы бір дәлелдегендей.